Мен мамамнан сообщение. Күнің қалай өтіп жатыр, қалайсың? Мама, сәлем. Ауылға сәлем деп қойсаң да қалай? Мама, ауылда тұрмайсың, Алматыда тұрады, қалжыңдаған ғой. Өмірдің ғажайып екеніне мен тоқта сенем. Түсініп білу. Мен білмеймін, мен әр түрлі жаққа мүмкін кететін шығармын, былай-былай жүре беретін шығармын. Өйткені мен архитектураға оқуға түсейін деп жатқанмын, ойым болып жатқан. Бірақ мен мүмкін үй салушы болар ма едім, мүмкін СТО-да жұмыс істейтін едім, машина жөндеп. Керемет тұрып, таңғы асты мықты ішіп, күнделікті пландардың бәрін әдемі орындап, соңында, ең соңында қағазымды алып, не бітірдім, не істеп үлгердім, мен бәрін істеп, соның бәрін толықтай андай галочка дейді, соның бәрін қойып, өзіме шынайы отчет беріп ұйықталып. Көрінбейтін адам болғым келеді, иә, көрінбейтін адам болғым келеді. Әйтпесе үшін шаршап кетесің кейде. Мега барып өзіңді өзің, немесе түріңді өзгертіп кететін адам болсаң, ана бет шалып кетсең жүре бересің, ешкіммен шаруаң жоқ, сен ешкім саған шаруасы жоқ, өзіңді жүре бересің, сондай болса күшті. Мен Нарынқолда жүрген кезімде менің ағам бір ужас фильм қарап жатты, андай қорқынышты болады деп. Андай бір адам айқайлап тұрады там, басындағы терісін жұлып алып бір бәле сондай болып жатады. Мен қарап тұрдым да, соны көргенде біртүрлі болып қалдым да. Мен сол кезде қанша, 6 жасымда ма, барып құсып жүрдім. Ешқайсысымен әрқайсысы өзінің өмірін сүріп тастап, өзінің несін қалдыратын затын қалдырды. Мен олардан сұрайтын затым жоқ. Сүйікті тағам әртүрлі. Грендайзер деген мультфильмнің саундтрегі. Жауапкершілік, сенділік. Демалысқа, демалым келеді, қашап кеттім. Сенің қолыңнан бәрі келеді. Жақындарыма көмектесіп, өзімді орын тауып, мықтыла болу. Қазақ тілін білем, орыс тілін білем, ағылшынша үйренгем, және жақсы сөйлейтін тағы тілім ол корей тілін білем. Футбол ойнаймын, теннис ойнаймын, жаңағы стол теннис ойнаймын, одан кейін қалғаны қызықпай ма? Жасым кішкене көбейіп жатқанын өзімде де, мен әлі де кейде бір өзім жалғыз үйде қарағым келеді, ешкім жоқ, бәрі үйде қалуға қорқамын. Жауапкершілік алудан қорықпаймын. Қателіктерімді мойындаймын, бірақ көбіне түзеуге тырыспаймын. 50-50. Өзімнің адамдарға деген үмітім мені өзімді ренжітеді негізі. Кейде ол ақталмай қалса, мен өзім оны қойып алған болсам, ол соны мені ренжітеді негізі. Түсініксіз білмейтін нөмірден хабарласса, өйткені мен негізі көбінесе бәрін сатақпаймын ертерек. Әр кезде әр қалай. Көбінесе жазда лимонад сонда да жақсы көрем. Группада бірге тұрып, құдыртып қалжыңдасу, бұрын көңіліміз қатты көтеріледі. Неше түрлі оқиғаларды айтып, неше түрлі бай болса егер, бай болса дейміз, жыртыламызда андай орынсыз приколдар, андай кейде андай бір фантазияға байланысты тапқырлықпен приколдар болады, сондай сол кезде қатты көңіл күйдіреді. Қандан айт, жүріс тұрыс қылықтары домалап алынып, бір бірге өзіміз қуып жүреді, өзіміз жеке әлемі. Сосын иттердің бірнеше пародасын айтып.